Міне, кеше мен мекемеге кіріп шықтым, 16, 17, 18, 20 жастағы террорист балалар мен балалар отыр. Жастар. Бұл сипат бар ма пайғамбардың хадисінде? Сыртқы сипат ахдасул аснан, жастар дейді пайғамбар. Суфахаул ахлам, ақылдары толмаған, ақыл тоқтатпаған адамдар дейді. Қызба мінезді, ақыл тоқтатпаған. 16 жасар бала, 17 жасар бала, ақыл тоқтатқан ба? Жоқ, ақыл тоқтатпаған. Одан онымен қоса еще діни надандық бар, жалпы надандық бар. Ол екінші бір сипат. Яқулуна мин хайри қаулил бария, адамзаттың ең мықты сөздерін айтады дейді олар. Сол адасқан радикал жастар. Ұрандары дұрыс та, пиғылдары дұрыс емес. Тілі тәтті, істеген әрекеті қылмыс. Жақсы идея айтып жатқан секілді, бірақ істеп жатқан амалы қылмыс. Яқтулуна ахлал ислам деген тағы да сипаттары бар. Мұсылмандарды өлтіреді.